Сәлеметсіздер мен білім алушылар. Бүгін өтетін пәніміз негізгі музыкалық аспап баян пәні. Өтетін тақырыбымыз Арканджело Карелли Адажио мәтінінің сол қолын талдау. Сабағымыздың мақсаты көп дауысты шығарманы орындауда оқушының музыкалық ойын, көзқарасын, қабілеттілігін дамытып, әртүрлі қосалқы дауыстарды бір жүйеге бағындыра отырып, бүтін шығарма етіп орындату. Полифония дегеніміз не? Полифония дегеніміз бірнеше дауыстың бірігіп, бір мезгілде үндесіп орындалуы. Яғни орта ғасырдан бастау алатын Европа мәдениетіне тән көп дауысты жүйе. Полифонияда әр дауыстың өз ырғағы, өз тақырыбы болады. Соған қарамастан олар бір мезгілде естілгенде бір-бірін толықтырып тұрады. Әуен бір дауыста жүрсе, қосалқы дауыстар 2-3 кейде одан да көп болуы мүмкін. Бірақ олардың ырғақ жүйесі көбіне негізгі әуенге бағынышты. Полифония – классикалық музыка өнеріне тән стиль. Оған инвенция, фуга, менуэт, жига, прелюдия тағы да басқа шығармалар жатады. Сіздерге үй тапсырмасына осы Адажио шығармасының оң қол мәтінін берген болатынмын. Сіздер автор жайлы да білесіздер. Арканджело Карелли, итальяндық скрипач, композитор, үлкен ірі туындылары бар. Арганға, клавесинге, скрипкаға арналған шығармалары бар. Енді осы үй тапсырмасын финал бағдарламасымен оң қол мәтінін еске түсіріп алсақ. Құрметті оқушылар, енді біз әрі қарай сабағымызды аспаппен жұмыс жасаймыз. Біз қазір Адажио мәтінінің сол қолымен жұмыс жасаймыз. Мінекей, алдыңғы сабақта оң қолымен жұмыс жасалды, талдадық. Енді бүгін мінекей, сол қолымен жұмыс жасаймыз. Бұл жерде сіздер нота мәтінің ұзақтықтарын білесіздер. Бас кілтіндегі дыбыстардың оқылуын білесіздер. Нота мәтіні өздеріңізде бар, мен қандай кітаптан алынатынын және дайын сілтемелерін сіздерге жібердім. Енді мінекей дайын ыңғайлы саусақ реттілігін қойдым мен. Ыңғайлы міне В дегенді білесіздер, орысша выспомогательный, қазақша көмекші қатар, иә? Ол көмекші қатарды да білесіздер. Мына жерде мынадай штрих бар, сызықша. Ол портаменту штрихі. Яғни портаменту дегеніміз дыбыстың ұзақтығын аяғына дейін жеткізіп орындау. Альтерация белгілері де бар, көріп тұрсыздар. Оны білесіздер, альтерация белгісі дегеніміз дыбыстарды жарты немесе бір тонға көтеріп, түсіріп орындау. Енді әрі қарай тек менің қолыма қарап отырыңыздар. Мінекей алдарыңызға нота бар, алдарыңызда сол бойынша менің қолыма қарап отырыңыздар. Саусақ қозғалысына. Шығармамыздың тональдығы си минор, өлшемі 4-4, яғни си-ден басталады. Міне до дыбысы арқылы си-ді тауып аламыз. Ре, міне си. Оң қолымен тексереміз, си-ді алып отырмыз ба? Алмай отырмыз ба? Мінекей си, өлшемі 4-4. Үшінші саусақпен бастаймыз. Мінекей 1, и, 2, и, ля дез міне көмекшісіндегі. Ля дез 3. Қазарлыға барамыз. Төр. И, одан кейін соль дез кетет. Міне көмекші қатарға 3-пен жылдейміз. Бір. И, 4-пен таза сольге барамыз. Әр қарай 3-пен фа дез көмекшіге барамыз. Әттен сегізіне барамыз. Ауыстырамыз саусақты. Үлкен 3 рет беріп тұр. Астында ля барамыз. 3-пен саусақпен.
қайтадан ұсынамыз, сольға барамыз, редің, редің астында. Осыны қайтадан аламыз, үшпен фадезді көмекшісінен аламыз. Ляға барамыз, үшпен мидің астында, әр қарай реге барамыз, ләнің астында. Дәл өсі саусақпен фадезге жылжеміз мене көмекші қатарға фадез. Қайтадан соль дезге барамыз, не бір дыбыстан кейін соль дез. Бір, и, екі, и, үш. Астында міне көмекші, бір, и, екі, и, беспен таза фаға барамыз, бір, и, үшпен фадезге егелеміз, сидің көмекшісі со фадезін астында міне кей, төртпен, бір, и, екінен миге егелеміз, ре астында төртпен аламыз, соль дез үшінші саусақпен міне көмекші минің тұсында, е? Соль дез, бір дыбыстан кейін ля дезіміз бар. Қайттан си дыбыстан келеміз. Реге барамыз. Ре. Төртінші саусақпен соль астында ре. До дезіміз бар. Міне қапталы. Астында фа дез бар. Сиге барамыз. Саусақ реттілігін, аппликатура белгілерін, штрих белгілерін меңгердік. Сіздерге енді үй тапсырмасы осы сол қол мәтінін асықпай санап,
штрих белгілерімен және де қойылған аппликатура реттілігімен санап орындаймыз. Осымен сабағымыз аяқталды. Біз сіздермен біргеміз. Сау болыңыздар.